Шанхай қор биржасының негізгі индексі шамамен 8% құлады. Қытайлық тағы бір Шэньчжэньдік қаржы институтында бұл көрсеткіш 7%-ға дейін түсті. Бір қызығы, соңғы 8 жылдағы рекордты қолдырауға доңыз еті құнының көтерілуі түрткі болған көрінеді. Өйткені бұл өнім жалпы тұтыну бағаларына қатты ықпал етеді. Сонымен қатар халықаралық валюта қорының елді қор нарығына қолғабыс ету шараларынан бас тартуға шақыруы әсер етпей қоймайды. Айта кетейік, осы айдың басында экономиканы тұрақтандыру үшін сатылатын компаниялардың акционерлері мен топ-менеджерлеріне жарты жыл бойы акцияларды сатуға тыйым салынды. Қытай үлкен мәселе туындатып отыр. Үкімет қабылдап жатқан шараларға қарамастан елдегі қор биржаларының шығын ұшан теңіз. Ал Қытай әлем экономикасында басты рөл атқарады. Сондықтан ол жаһандық ахуалға теріс ықпал етіп отыр. Егер бұл мәселе шешімін таппаса, дүниежүзілік экономика адамның түсіне кіріп те шықпаған үлкен кеселге шалдығады.